Армысыздар ағайын, тікелей эфирде күн тәртібі хабары және оның жүргізушісі мен Еркін Байғабұлы. Біз бүгінгі хабарымызда өрт қауіпсіздігі мәселесін талқыламақпыз. Семей орманында және Қостанай ормандарында болған өрттен біз қандай сабақ алдық? Жалпы осы өрт қауіпсіздігі мәселесіне бюджеттен қанша қаражат бөлінді және оның алдын алу жұмыстары еліміз бойынша қалай жүріп жатыр? Бүгінгі хабарымызда осы мәселелерді жан-жақты саралаймыз. Хабарымызға қатысатын спикерлерімізді таныстыра кетейін. Еркін Әбіл Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты, Елдос Зияда Қазақстан Республикасы төтенше жағдайлар министрлігі өртке қарсы қызмет комитеті мемлекеттік өрт бақылау және өртке қарсы нормалау басқармасының бас маманы. Сонымен қатар бізге Zoom арқылы қосылып тұрған спикерлеріміз бар. Бізге қосылып тұрған спикеріміз Әнуарбек Бермағамбетов, Қазақстан Республикасы экология министрлігінің орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі комитетінің басқарма басшысы. Келесі Zoom арқылы қосылып тұрған спикеріміз Мәди Мұхтар, Семей орманы мемлекеттік орман табиғи резерватының өкілі. Қадірмен спикерлер, ең алдымен сіздерге осы хабарымызға қатысуға келісім бергендеріңіз үшін барша көрермендеріміздің атынан алғысымызды жеткіземіз. Шынымен де енді міне әрі қарай күн жылынып, жаздық маусымда басталып келе жатыр біртіндеп. Оңтүстік өңірлерде енді қазір күннің ысы бастағандығы белгілі. Бұған қоса міне солтүстік өңірлерде де мысаға қазір күн біртіндеп жылынып келе жатыр. Сондықтан да өрт қауіпсіздігі мәселесі қазір бірінші кезекте бір алаңдататын жаздағы оқиғалардың бірі ғой. Сондықтан да соның алдын алу жұмыстары елімізде қалай жүргізіліп жатыр, соны жан-жақты талқылап көрсек. Ең алдымен Еркін мырза, осы парламентте осы ақпан айында болса керек, осы өрт қауіпсіздігі мәселесіне байланысты арнайы үкімет сағат өткен болатын. Сонда осы министрліктердің өкілдеріменен сіздер өздеріңіздің мәселелеріңізді көтеріп сұрақтарыңызды қойдыңыздар. Сонда қандай өзекті мәселелерге назар аударылды? Ең алдымен соған бір тоқталып мәлімет бере кетсеңіз. Енді біздің әріптестерді соны айтатын шығар, бізде өкінішке орай соңғы 5-6 жылдың ішінде жыл сайын орман өрттердің саны көбейіп бара жатыр. Жыл сайын. Бұны тек қана мына климат өзгерумен немесе басқа осындай табиғи мәселелермен түсіндіру өте қиын. Негізгі менің ойымша мәселе бұл расында да осы салаға көп жылдар бойы бізде дұрыс назар аудармаған. Немқұрайды қарау мәселесі. Қаржыландыру болмаған. Сосын тағы бір үлкен мәселе, оны да біз үкімет сағатында жеке айтып кеттік. Мына осы салада бір жауапты орган жоқ бізде. Әртүрлі министрліктерге бөлінген. Әртүрлі министрліктерге бөлінген. Мына алдын алу мәселесі экология министрлігінде, өрт болса оны төтенше жағдай, жабдықтау, қаржыландыру, жергілікті атқару органдарда. Сонда әлгі қазақтың айтатын бар ғой, әлгі қойшы көп болса қой арам өледі деп. Дәл сондай жағдай бізде көрініп тұр. Бірнеше жыл бойы осы мәселені мысалы көтеріп жүрміз. Мына экология министрлігінде бір оперативтік ақпарат болатын ситуациялық орталық керек бізге. Әрине. Соны біз қолға алсақ, өкінішке орай енді қанша 2-3 жылдай сол айтылып жүр, әлі бізде ондай орталық құрылмаған. Сондықтан бізде төтенше жағдай министрлігі кейбір кезде оперативтік ақпаратты ала алмай жүр. Бұл бір мәселе, бір ғана мәселе. Екінші мәселе, мына жергілікті осы орман шаруашылығын жергілікті органдары дұрыс жабдықталмаған. Техникалары ескірген. Қазіргі бар технологиялық мүмкіндіктерді біз пайдаланбаймыз. Ол жөнінде енді жаңа көріп жатырмын, әлі әңгіме болатын шығар. Әрине болады. Кадр тапшылығы. Өте төмен жалақы болғасын, осы орман шаруашылығында бізде ол бөлінген гранттардың өзіне жастар бармайды. Сондықтан кадр тапшылығы өте үлкен мәселе. Тағы да осы мәселемен байланысты негізінде 20 жыл бойы нақты дұрыс қаржыландыру болмаған. Негізгі мәселелер осы. Жақсы. Енді біз арнайы бір графика дайындаған едік. Шынымен де осы парламент мәжілісі осы мәселені көтергеннен кейін оның алдында жаңа Семейдегі болған оқиға бар, Қостанайдағы өрт оқиғалары бар. Содан кейін енді қоғам тарапынан да осы салаға назар аудару керек екендігі өткір көтерілді ғой. Содан кейін қазір бюджеттен де, үкімет те бұл салаға қаржы бөлу мәселесіне назар аудара бастаған белгілі. Қазір мына мәліметтерді сіздермен бөлсек, өртке қарсы күрес шараларына 2023-2027 жылдарға арналған бюджеттен бөлінетін қаржаттың сомасы өскендігі байқалады. Міне бюджеттен 68 миллиард теңге бөлініп отыр екен. Енді өте қомақты сома деп айтпасақ та, бірақ енді алдағы өзекті мәселелерді шешуге жететін қаржат деп ойлаймыз. 15,16 миллиард теңгесі жұмсалды 2023 жылы, 5 миллиард теңгесі 2024 жылы жұмсалады екен. Жалпы 15,4 миллиард табиғатты қорғау мекемелері үшін түрлі көздерден бөлінеді. Биыл алғаш рет қауіпті аймақтарды әуеден бақылау жұмыстары жүзеге асырылады екен. Бұл шынымен де мына әуеден бақылау деген сияқты жұмыстар, бұлар енді қомақты қаражат жұмсалатын салалар болғандықтан бұған да қаражаттың бөлінгендігі байқалып тұр. Жаңа өзіміз айтып отырмыз ғой. Мына төтенше жағдайлар министрлігінің қазір бізге өкілі қатысып тұр ғой, Елдос мырза, сізден сұрай кетейік. Енді осы өрт оқиғалары болған кезде осы қатты сынға ұшыраған нәрсе біздің мына өрт қызметіндегі техникалық жабдықтардың ескі екендігі, тіпті анау ЗИЛ деген сияқты баяғы совет заманынан келе жатқан құрал жабдықтарменен өрт сөндіріп жатқан оқиғаларды біз бәріміз де жасырын емес әлеуметтік желілерде де ақпарат құралдардан да көрдік. Ондағы тіпті енді қарапайым қолданылатын заттардың өзі жоқ болып жатқандығы байқалған болатын. Енді қазір міне қомақты қаражат бөлінгендігі белгілі болып тұр. Қазіргі жағдай қалай? Қандай жаңа техникалар алдыңыздар? Қандай жаңа технологиялар жұмыстар жүргізіліп жатыр? Осы туралы мәліметтер берсеңіз. Енді рахмет. Енді қараңыздар, бұл жерде біз айта кететін жайт, негізінен жаңағы табиғатты қорғау мекемелері деп жатыр. Қол жерде төтенше жағдайлар министрлігі бар, төтенше жағдайлар министрлігі, экология министрлігі және жергілікті атқарушы органдар бар, әкімдіктердің техникалары бар. Бұл жерге келетін, мысалы, заңнамаға сәйкес орман өрттерін сөндіру және алдын алу, ол табиғат жаңағы экология және табиғи ресурстар министрлігі мен жергілікті атқарушы органдарының құзырына кіреді. Ал төтенше жағдайлар министрлігі бұл қосымша күш ретінде және де төтенше жағдайлардың алдын алу бойынша сала аралық үйлестіруші орган ретінде көмекке келеді. Сондықтан біздің жыл сайынғы бөлінетін өзінің бюджет саны бар. Мысалға, алдыңғы жылғы айтып кеткен 23 жылы жаңағы өрт техникасын және құрал жабдықтарды алуға 11 миллион теңге бөлінсе, жергілікті атқарушы органнан да және де мемлекеттік қаражаттан, ал биылғы 11 миллион дейсіз бе? Миллиард. Ал биылғы осы 2024 жылға 10 миллиардтан аса қаржы көзделген. Бұл жерде біз жаңағы мемлекеттен белгіленген сома бермейді, бірақ бұл әртүрлі салаларға бөлінеді. Ол жаңағы қазір мен экология және табиғи ресурстар министрлігінің өкілі өзі де айтып кетті. Ол тараптан қазір сұраймыз. Ал бізден 2024 жылға мысалға жаңағы 10 миллиардтан аса қаржы бөлінген. Сондықтан біздің жаңағы төтенше жағдайлар министрлігінің негізгі міндеті бұл елді мекендерді сөндірумен қарамастан біз орман өрті немесе дала өрттері болған жағдайда қосымша күш ретінде әрине біздің жаңағы жақын арада орналасқан, басқа өңірлерде орналасқан елді мекендердегі күш құралдар орман және де басқа да жаңағы табиғи апаттарды жоюға жұмылдырылады. Жақсы, енді осы өрт оқиғалары кезінде сынға ұшыраған тағы да бір мәселе болып еді. Мысалға, жаңа да айттық қой мына әуеден бақылау жұмыстары деген. Бұл енді сіздерге қарайтын жұмыс па? Егер де сол сіздерге қарайтын жұмыс болса, онда соған байланысты нақтылаймын. Мысалға, алдын ала болжамдар жасау. Осындай өңірлерде өрт болуы мүмкін. Қатты ыстық болып кеткен кезде мысалға космомониторинг жүргізетінде мысалға тәсілдер бар ғой. Сол жұмыстар қалай атқарылады? Биылғы ахуал қандай, қуаңшылық қандай өңірлерде болуы мүмкін? Қай өңірлерде қазір қауіпті жағдайлар қалыптасуы мүмкін? Осы туралы мәліметтеріңіз бар ма? Әрине, енді қараңыз, жыл сайынғы бізде өзі өрт қауіпті кезең басталардың алдында бізде жаңағы экология табиғи ресурстар министрлігімен бірлескен жоспар құрылады. Жоспар бойынша ол әрбір жаңағы мүдделі мемлекеттік органдар өздерінің белгіленген өзінің жұмыстары белгіленеді. Солардың біреуі ол жаңағы әуеден бақылау жұмыстары. Оны бізде Қазавиа орман қорғау шаруашылығы, ол экология және табиғи ресурстар министрлігіне қарасты жаңағы авиапатрульдеу жұмыстары жүргізіледі. орман қоры аумағында. Және де оған қарамастан биылғы жылы бізде төтенше жағдайлар министрлігі, басқа да мүдделі мемлекеттік органдар, ол және қорғаныс министрлігі, ұлттық ұлан, ұлттық қауіпсіздік комитеті, жаңағы әуе су шашу құрылғылары бар әуе кемелерінің кезекшілік жаңағы тәртібі ұйымдастырылды. Бізде әрбір өңірлерде кезекшілікте белгіленген жаңағы әуе жаңағы тікұшақтары бар. Ол жерде мысалы жаңағы қорғаныс министрлігінің өзінің, экология министрлігі, төтенше жағдайлар министрлігі, ұлттық ұлан және де жаңағы ұлттық қауіпсіздік комитетінің су шашу құрылғысы бар жаңағы тікұшақтары әрбір өңірлерде белгіленіп, кезекшілікке күнделікті кезекшілікте болады, осы өрт қауіпті маусым кезінде. Жақсы. Жалпы енді бұл бағытта сіздер жаңа техникалар және тікұшақтар деп айтып жатсыз ғой, сол бағытта да жаңа осындай техникалар алынып жатыр ғой, иә? Енді иә, бізде өзі министрліктің қарамағында 31 тікұшақ бар, әуе кемесі бар. Соның 9-ы жаңағы су шашу құрылғысы бар. Негізделген. Оны біз жаңағы айтып тұрған төтенше жағдайлар министрлігінің негіз міндеті ол жаңағы өрттің алдын алу бойынша да және сөндіру де болып табылады. Сондықтан жаңағы су құю құрылғысы бар тікұшақтарды қолдану бізге өте маңызды. Олар біздің жаңағы өзін жаңағы біздің орман аумағы өте үлкен өңірлерде орналасқан. Сондықтан ол сөндіруге қолданылады. Қостанайдағы Семейдегі өрттің кезінде мысалы түнде жарықсыз өздерінің арнайы жарықтары болады ғой. Сол тікұшақтар түнде жұмыс істей алмай қалған жағдайлар болған екен. Бұл мәселеде ескерген шығарсыздар енді алда. Иә, ол енді алдын ала өзі жаңағы ұшу жаңағы несіне ережелері бойынша бар, өзі оны жаңағы ол арнайы үйретілген жаңағы нелер болу керек, ұшқыштар болу керек. Ол жақта енді оның өзінің қыр-сырлары бар әуе кемелерінің. Бірақ әрине оның барлығы бізде ескеріледі. Және де бізде айта кететін жай осы жаңағы айтып жатыр ғой, Қостанай жаңа Абай облысындағы орман өрттерінен кейін жаңағы әртүрлі мемлекеттік органдардың жаңағы табиғи өрттерге ден қою алгоритмі ұйымдастырылды. Жаңағы алгоритм бойынша ол жерде жаңағы әртүрлі кезеңдерге жаңағы мүдделі мемлекеттік мекемелердің өздерінің жұмыстары белгіленген. Мысалы жаңағы қалыпты жағдайда, өрт болған жағдайда қай мемлекеттік жаңағы мекеме не істеу керек екенін. Өзінің арнайы алгоритмдері үйлестіру жұмыстары алдын ала қарастырылған. Алгоритм. Жақсы. Мұнда қазір біз экология министрлігінің жануарлар дүниесі және орман шаруашылығы комитетінің басқарма басшысы Әнуарбек Бермағамбетов мырзамен де сұхбаттасақ. Әнуарбек мырза, осы үкімет басшысының қаулысыменен орман қорын күзету және қорғау қызметі құрылған екен. Осы қызметтің негізгі атқаратын жұмыстар туралы тоқталып өтсеңіз, енді бұл енді осы мына және өзіміз атап өткенде мына ормандарда болған өрттен кейін қолға алынған тың жұмыстың жаңа бір қызметтің түрі деп ойлап тұрмыз. Жалпы осы бағытта қандай жұмыстар осы мекеме атқарады? Және оған қандай міндеттер жүктеліп отыр? Сол туралы мәлімет берсеңіз. Саламатсыздар әріптестер. Негізі биыл үкімет қаулысымен құрылды. Құрылғанда негізінде кезінде болған тізімге біз қосылдық. Қазіргі уақытта мына біздің министрлік тарапына қарамасты мына мекемелерге сот мекемелер тізімге кіріп отыр. Ол деген мына ерекше қорғалған табиғи аумақтар және мына жергілікті атқарушы органның жаңағы орман мекемелері, солар бар, осы тізімге кіріп отыр. Осы тізім аясында енді жылма-жыл атқаратын жұмыстары белгіленді, ол жылма-жыл жасалып келе жатыр. Нақты айтатын болсақ, мына жаңа әріптесім айтып кетті, мына төтенше жағдай министрінің өкілі, мына өрттің қауіпсіздігін алдын алу мақсатында үкімет тарапынан кешенді жоспары бекітілді. Осы кешенді жоспары аясында 68,6 миллиард қаражат 5 жылға бөлініп отыр. Нақтырақ айтатын болсақ, 23 жылы 9 миллиард мына министрлік тарапынан бөлініп, 300-ден астам техника алынды. Енді жергілікті атқарушы органға нақты тоқтайтын болсақ, онда былтыр деген 6,6 миллиард қаражат бөлініп, 200-ден астам техника алынды. Енді биылғы жылы мына министрлік тарапынан 15,4 миллиардта қаражат бөлініп, осы өртке қарсы техника алынып жатыр. Ал жергілікті атқарушы органнан 3,8 миллиард қаражат бөлініп, осы өрттің алдын алу және өртке қарсы автокөліктер мен жабдықтар алынып жатыр қазіргі уақытта. Қазіргі уақытта мына мемлекеттік сатып алу рәсімі жүріп жатыр. Жылдың аяғына дейін осы бөлінген қаражатқа сәйкес толық техника мен жабдықтар алынып болады. Жақсы. Енді осы орман саласындағы, осы орман және қорғау қызметінде істеп жүрген мамандардың әлеуметтік мәселесі де көтерілгендегі белгілі. Осы өрт оқиғалары кезінде және депутат мырза да жақсы атап өтті, шынымен де бұл салаға айлық жалақы аз болғандықтан жас мамандар көп бармайтындығы белгілі болғаны еді. Жалпы енді осы мәселені шешу бақытында сіздер мына дипломмен ауылға деген сияқты бағдарламалар бар ғой, сол бағдарламалар арқылы осындай қажетті мамандықтардағы жастарды тәрбиелеу, жастарды сол ауылдарға, осындай ормандарға тарту, сонда қызмет етуге тарту үшін бір әлеуметтік жағдайлар жасалу керек қой. Осы бағытта сіздердің тараптарыңыздан қандай жұмыстар атқарылып немесе ұсыныстар жасалды, мысалға ғылым министрлігіне немесе басқа да мекемелерге? Түсінікті, бұл жерде енді жаңағы сіз айтып отырған бағдарламаға біз өкінішке орай кірген жоқпыз. Әрине, қазір бұл көтеріліп талқыланып жатыр. Ал жалпы енді мына айлық мәселесін айтатын болсақ, мына үкіметтің қаулысы 1193 қаулы бар. Соған өзгерістер енгізіліп, енді былтыр 1 шілдеден бастап жалақысы көтерілді. Нақты айтатын болсақ, орташа жалақы 120 мыңнан 220 мыңға дейін көтерілді қазір уақытта. Енді бұл бағытта енді нақты айтатын болсақ, тегін нақты орман шаруашылық мекемелердің қызметкерлері кірді. Бұл жерде қосымша қызметкерлер кірмей қалды. Қазір уақытта міне кеше ғана тек республикалық бюджеттік комиссиясында қаралып, ол мына қызметкерлерді кірді, мына жаңа айтып отырған 1193 қаулысына. Ол нақты айтатын болсақ, ол мына заңгерлер, есепші, экономистер, жүргізуші, тракторист, соның барлығы кірді. Негізгі оған дейін келісімшартқа байланысты бұл жерде 85%-ға дейін жалақысы көтеріліп отырды. Бұл жерде айырмашылығы негізі 25-30% болып тұрды. Енді қазіргі уақытта бәрі тең болып 100% көтерілді барлық қызметкерлерге. Жақсы. Онда қазір біз тағы да бізбен тікелей байланысқа шығып тұрған Семей орманы мемлекеттік орман табиғи резерваты табиғи кешендерін мен объектілерін қорғау қызметі бөлімінің орманды қорғау және күзету инженері Мәди Мұхтар мырзамен де қазір сұхбаттассақ. Мәди мырза, енді біз Семей орманы осы өрті кезінде түрлі мәселелердің көтерілгенін білеміз, және біз енді хабарымыздың басында жаңа техникалық жабдықтау мәселесіне байланысты тағы да басқа түйткілдер сол кезде көтерілген болатын. Жалпы енді қазір сіздердің жағдайларыңыз қандай? Жағдай түзеліп келе жатыр ма? Осы оқиғалардан біз қалай сабақ алдық? Үкімет тарапынан, мемлекет тарапынан сіздердің мекемелеріңізге көмек қалай көрсетіліп жатыр? Қызметкерлердің жаңа айлығы көтеріліп жатыр дейді ғой. Осы жағынан да сіздер нақты көмекті көріп жатырсыздар ма? Қайырлы күн барлықтарыңызға. Я негізінен былтырғы орын алған табиғи апат орман өрті, өкінішке орай орман жалпы өрт деген негізі тілсіз жау ғой. Қаншама әріптестеріміздің өмірін алып кетті, өкінішке орай. Бірақ сол өрттен кейінгі қазір салыстырмалы түрде жалпы біздің Семей орманында өзгерістер бар. Айта кететін болсақ, техникалық жабдықтау, мысалға, сол орман өртінен кейін қазіргі таңда біз Камаз базасында 10 бірлік өрт сөндіру машинасы алдық. Одан кейін УАЗ-Патриот базасында 14 бірлік МЛПК дейміз, яғни кіші кешенді орман өрт сөндіру техникасы машинасы УАЗ-Патриот базасында. Одан бөлек өрт сөндіру материалдық техникаларын жалпы салыстырмалы түрде қазір өзгерістер бар, мемлекет тарапынан көмек жасалып жатыр. Және Әнуарбек мырза айтып өткендей, біздің жалақымызда көтеріліп жатыр жалпы 100%-ға. Жақсы, енді бір сұрақ, мысалға, осы орман өртінен кейін жанып кеткен ағаштардың қалдықтары қалып қойды ғой. Бұлда енді бір экологиялық проблема екендігі белгілі. Соны тазалау жұмыстары толыққанда аяқталды ма, әлі жүріп жатыр ма? Ол негізінде өте үлкен жұмыс. Ол жерде қазіргі таңда былтырғы орман өртінен жанған орман ағаштары 6 миллион кубты құрайды. Ол үлкен, өте үлкен объем, былай айтқанда. Оны 1-2 жылдың ішінде кесіп алып тастау мүмкін емес нәрсе. Сондықтан оған уақыт керек, бірақ қазіргі таңда кесу жұмыстары басталып, қарқынды түрде жүргізіліп жатыр. Жақсы. Рахмет пікіріңізге. Онда мен келесі сұрақты Еркін мырза өзіңізге қойын деп тұрмын. Жалпы енді өзіңізде мына Қостанай өңірінде жиі болып жүресіз ғой енді. Осы Қостанайдағы орман өртіне байланысты ол жақтағы қызметкерлердің ахуалы, жалпы енді осы орман саласындағы мамандардың пікірлері қандай? Сіз енді кездесулер өткізесіз, олардың тарапынан осы оқиғалардан қандай сабақ алдық деген мәселе айтып жатыр. Әлде қандай түйткілдер бар енді бұл салада, әлде шешетін? Жаңа айтып кеткендей, жалақы көтеріліп жатыр, бірақ әрине 220 дегенде ол керемет үлкен қаражат емес. Әрине, мына расында да бізде жалпы осындай ағаш бай аймақтар көп емес Қазақстанда. Бірақ жалпы алғанда бізде 30 миллион гектар орман қоры. Жалпы Қазақстанда. Жалпы елімізде, иә? Елімізде. Бұл өте үлкен цифра. Әрине, әрине. Бізде ұсыныс болған осы Қостанайда, мысалы, тек қана қорғау, мына көбейту емес, сонымен бірге пайдалану мәселесін көтеру керек. Жаңаға айтылып атқан, мысалы, ағаш кесіліп атқан әлгі өрттенген ағаштар. Менде Қостанайда да сондай сұрақ қойған. Менде осы ағаштар не істейміз біз? Кесіп жатқан. Осының өңдеу мәселесін неге қойған? Санитарлық тазалау бар орманның. Бұтақтарын кеседі, әлгі қураған, анау мына соны жинайтын. Сол қайда кетеді? Біздің көбінесе отын қып жағамыз оны. Қостанайда сондай ұсыныс жасағанбыз біз. Кем дегенде екі терең өңдеу өнеркәсібін құру ағаштың. Бізде ең терең өңдеу Қазақстанда, мына Көкшетауда, Петропавлда астау жасау. Одан басқа бізде ағашты өндемейміз біз. Тақтай жасау, әлгі мебель, сосын сондай әлгі бұйымдар жасау. Ал енді терең өңдеу деген бізде осы мына ағаштың кәдімгі терең өңдеуі болса, онда қаражат осы ешқашан 30 миллион гектарға бізде қаражат жетпей тұрады. Тек қана мемлекеттік қаржыландыру болса. Бюджеттен ғана бөліп жатырмыз. Бюджеттен ғана болса. Сондықтан мына кәсіпкерлерді шақыру керек осыған. Ол үшін оларға кәдімгі енді науырзымды резерваттарды жеке қойсақ, одан да басқа бізде ағаш қорлары бар. Орман қорлары бар. Сол жерде кәдімгі осы қорды көбейту үшін, дұрыс пайдалану үшін осындай мүмкіндік беру керек. Ол үшін бізге қазір мына экологиялық кодекске тағы бір бірнеше заңдарға өзгеріс енгізу керек. Туризм мәселесі мысалы. Туризм мәселесі. Бізде енді статистика бойынша өте көп емес. Мысалы, адамның несінен болған өрттер, кінәсінен болған өрттер. Бірақ бұны таза статистика айту өте қиын, себебі бізде былтыр қателеспесем 141 деме өрт, себебі белгісіз. Оның да көбі адамның кәдімгі әлгі орманға шығат, от жағат, әлгі кәуіп қуырат, сондайлар көп бізде. Оның себебі оны тыйым салуға болады әрине, бірақ адамдар бәрібір демалғысы келеді, оны біз әлгі өркениетті түрде қамтамасыз ете алмай жүрміз. Ол туризм саласындағы заңдарды өзгерту керек. Сондай бізде бір кешеңді осы орманды сақтау, пайдалану стратегиясы болу керек мемлекетімізде. Өкінішке орай бізде әлі сол болмай тұр. Сондықтан осындай ұсыныс біз айтқанбыз біздің экология министрлігіне. Бізде алдымен осындай жалпы стратегия керек. Біз не жасаймыз, сонда қандай байланыс болады министрліктердің арасында. Нақты осындай төтенше жағдай өртке қарсы бізде ситуациялық орталық керек. Бүкіл ақпарат сол жерде шоғырланатын. Жабдық дегенде жаңа естіп жатырмыз, әлгі құралдар, техника дегенде қайтадан сол Камаз, қайтадан сол әлгі тікұшақ, біздің әлгі роботтарымыз қайда, бізге әкеліп көрсеткен, бірақ нақты әлгі жерде жоқ қой олар. Жұмыс істеп жатқан әлі көрген жоқпыз, өртте пайдаланып жатқан роботтар. Мына әуеде ұшатын бізде пилотсыз құралдар қайда, дрондар қайда. Осы бүкіл барлығы сонда экология министрлігі соны есептеп, сондай жүйе, сондай жоба жасап, бізге осындай қаражат керек. болашақта әрине бір жылдың ішінде ол мүмкін емес. Бірақ біз мінеки 2 жылдан кейін осыны аламыз, тағы 1 жылдан кейін осындай шара қолданамыз, аяғында 5 жылдың ішінде осындай жалпы жүйені құрамыз деген бізге сондай бағдарлама керек. Біз сонда депутаттар сонда ақша бөле аламыз оған. Әрине, әрине, бюджеттен. Әзірше біз жеке-жеке бір мәселелерді шешіп жатырмыз. Жеке мәселелерді. Комплекстік әлі бізде шара жоқ. Жақсы, онда қазір экология министрлігі өкілі біздің хабарымызға қатысып тұрған Әнуарбек мырзаға осы сұрақтарды қойсақ, Әнуарбек мырза және депутат мырза жақсы көтерді, мысалға және өңдеу мәселесіне байланысты. Я шынымен де және айтып отырмыз ғой, мына өртенген ағаштар пайдалану мәселесі, оларды неге өңдеуге қатысты бір өнеркәсіп бір өндіріс жасауға болмайды, оған неге жаңа бір жобалар жасауға болмайды? Осы бағытта сіздер бір қарастырып көрдіңіздер ме мәселелерді? Әрине, бұл мәселе министрдің тікелей бақылауында, бұл мәселе бойынша біз қазір тиісті жұмыс атқарып жатырмыз. Енді нақты айтатын болсақ, мына Семей орманында болған оқиғаға қатысты, жаңа әріптесім айтып кетті, Семей орманының өкілі. Семей орманының аумағында 6 миллион кубтық жаңағы ағаш өртенді. Қазіргі уақытта соны қайта өңдеу мәселесі бойынша мына қаржы министрлігінің жаңағы өзінің өкілдерінің жаңағы порталдары бар. Е-қазына деген сол аукциондық тәсілмен қазір мына кәсіпкерлерді шақырып аукцион арқылы қазір ойнатып жатыр. Енді қазіргі бүгінгі күнге айтатын болсақ, мына аукционның арқасында 13 мыңнан астам ағаш кесіліп, қазір соның 1000-ға жуық ағаш қайта өңделіп жатыр. Әрине, бұл енді үлкен бір көлемді жаңағы жұмыс, оны да бір күнде шешу мүмкін емес. Бұл жерде мына жаңағы зауыттың мәселесін қазір көтеріп қарап жатыр. Әрине, ол да қазір бір күнде шешіле қоймайды. Негізгі осы бағытта жұмыс жасалып жатыр. Енді нақты жаңағы пилотсыз жаңағы ұшақ мәселесі. Иә, сол техникаларды да сұрай кетсек, көрмеде де жақсы болып көрсетіледі, бірақ осылардың бәрі біз орманның өрттері кезінде неге пайдаланбаймыз осы мәселелерді? Иә, шынымен де мысалы жаңағы роботтарда әкелініп жатыр деген ақпараттарды депутат мырза да айтып тұр ғой. Сондықтан да біз оны тек қана бір көрмелерде ғана көреміз, бірақ өрттің кезінде біз соның біреуін көрген жоқпыз ғой. Бұлар қазір қолданыста бар ма өзі? Енді нақтырақ айтатын болсақ, бұл жер жаңағы ұшақ беспилотты жаңағы БПЛА дейміз ғой, беспилотты жаңағы. Бұл жерде енді қазір мына біздің мына министрліктің тарапынан қарайтын мекемелерде қазір 99 сондай ұшақтары бар. Ал мына төтенше жағдай министрлігімен қателеспесем 98-100-ге жақын сондай беспилоттық ұшақ нелер бар екен қазір уақытта. Олармен өрт сөндіруге бола ма сонда? Олар менен өрт сөндіруге болады ғой, е, сонда? Ол негізі мына өртті алдын алу мақсатында қолданылады. Нақты мына 23-ші жылы айтатын болсақ, қателеспесем 575 осындай ұшырып жаңағы алдын алу мақсатында осындай беспилоттық жабдықтарды біз қолданғанбыз. Сондай мәселеде қолданады бұл жерде. Енді қазір мәселе айтқан роботқа қатысты, әрине, мына үкімет отырысында ол мәселе көтеріп біз көрсеткенбіз көрмеде, оны енді қазір алып қазір іске қосамыз. Енді негізгі жаңа енді өздеріңіз біліп отырсыздар ғой, мына қазір соңғы 3 жылдағы мына ауқымды осындай көлемде ақша бөлініп жатқан. Енді соның арасында осы мына жаңағы өрт сөндіру техникалары бар, мына жаңағы ұшақ жаңағы беспилотты жаңағы аппараттары бар, жаңағы сайтқы роботтары бар, басқа жабдықтар да бар. Соның қазір осының аясында мына бекітілген кешен жоспарының аясында алынып жатыр осы барлығы. Жақсы. Онда мен келесі сұрақты төтенше жағдайлар министрлігінің өкіліне қояйын деп тұрмын. Жалпы енді бізде осы өртке байланысты болсын, жалпы төтенше жағдайларға байланысты болсын, осы жаттығулар жиі өткізіліп жатады. Бірақ енді сол жаттығулардың барысында да осы техникалар, технологияларды көрсетіп жатасыздар. Жалпы енді биыл ма, өткен жылдар ма, осындай жаттығулар өткізілді ме? Жалпы оған өзі қанша қаражат жұмсалады жылына осы жаттығуларға? Енді қараңыз, мысалға алдында айта кеткенде алгоритм жаңағы табиғи жаңағы әртүрлі төтенше жағдайларға ден қою алгоритмі жаңағы құрылды. Сол алгоритм бойынша алдыңғы жыл ормандала 2023 республикалық командалық штабтық оқу-жаттығу өткізілді. Ол Ақмола облысында өткізілді. Ол жерде жаңағы алгоритмді әртүрлі мемлекеттік органдар қатысады деп айттым, соны пысықтау бойынша өткізді. Енді биылғы жылы 15-16 мамыр аралығында Абай облысында өрт 2024 республикалық командалық штабтық жаттығу өткізілді. Ол жаңағы Абай облысында ғана емес, басқа да облыстарда қатар өткізілді оның барлығы. Енді ол әрине ол жерге енді қаражат мәселесі болғанда, ол жерге жаңа жергілікті атқарушы орган, біздің жергілікті департаменттердің қатысуымен өткізіледі. Ол жерде енді мысалға сіздердің министрліктеріңізден соған қанша қаражат бөлінеді сол жаттығуларға? Енді жаттығудың сомасын айтыңызшы. Енді ол жерде жалпы болса да, жалпылама болса да. Иә, олай айтып өткені қиын. Себебі неге? Айта кетейін, ол жерге біз өзіміздің техникамызды жаңағы, ол жерде әрбір мемлекеттік орган өзінің техникасын жұмылдырады. Ол техниканы енді адам күшін жұмылдырады. Енді ол жерге кететін шығынның негізгі несі ол жаңағы жанар-жағармайға және де жаңағы адамдардың жаңағы сол жерге барған адамдарға төленетін өтемақы бойынша ғана болады. Ал басқаның барлығы ол өзіміздегі техника болғандықтан жаңағы өзіміздегі және басқа да мемлекеттік органдар өздерінің есебінен ол жерге жаңағы техника мен адамдарын алып келеді. Жақсы. Енді жалпы министрлік тарапынан енді мысалы әлемдік тәжірибелер көп қой. Осы өрт жағдайында болсын, су тасқыны жағдайларында болсын, әртүрлі жағдайларда мысалы жаңаша бір әдістер, жаңаша тәсілдер қолданылып жатады. Осы бағытта сіздер қандай бір жаңа жобаларды қолға алып жатырсыздар? Енді біз қазір айта кетейік, енді орман өртіне келетін болсақ, сіздерге табиғи өрттер жайындағы. Енді қараңыздар, бізде алдыңғы жылғы 2023 статистикаға қарасақ, республика аумағында 12 мыңға жуық өрт тіркелген. Соның 800 оны орман өрті. Ол 800 орман өртінің барлығына төтенше жағдайлар қызметі. Бір жылда болған? Бір жылда. Өте көп қой бұлай қарасыз. Соның айта кететін... Себебі неде деп ойлайсыз оның? Ол жерде әртүрлі себептер бар. Ол жаңағы жыл сайынғы статистиканың. Бұл жерде айтып тұрғанымыз 12 мың өрт дегеніміз ол жалпылама өрттер. Ол жаңағы үй жағдайындағы өрттер, әртүрлі сауда орындарындағы. Орманның ішіндегі өрті ол 810 өрт. 810 өрт, 58 өрт ол дала жануы болып табылады. Сондықтан біздің енді негізгі жаңағы ол жаңағы елді мекендегі өрт сөндіруге негізделген ғой біздің төтенше жағдайлар министрлігі. Соған қарамастан жаңағы орман өрттері, ол жердегі қолданатын негізгі техника бұл дрондар. Біз айта кетеді жаңағы төтенше жағдайлар министрлігінде. Алдын алу үшін ғой, алдын ала тексеру. Алдын алу ғана емес, ол жерде мысалға егер де бір жерден өрттің жаңағы өрт болып жатыр деген ерте анықтау үшін де қолданылады, болжам жасау үшін де қолданылады. Және де кейбір орман қорларының аумағында ерте анықтау жүйесі бар. Ол жаңағы экология және табиғи ресурстар министрлігі мен жергілікті атқарушы органдарды жаңағы мемлекеттік парктерге ұйымдастырады. Егер де былай қарасақ, ол біздің жаңағы Көкшетау, Бурабай жаңағы мемлекеттік парктерінде орналасқан, Қостанайда да бар ерте анықтау жүйесі. Ол жағдайда біздің министрлік әр үкімет отырысында да өзінің жаңағы сол ерте анықтау жүйелерінің маңыздылығы жөнінде айтып келеді, және де оны жаңағы сөйде құру, ол жаңағы орман өрттерінің санын азайтуға алып келеді. Оны біз мысалы жаңағы Бурабай жаңағы орман паркінен көре аламыз, азайған орман өрттерінің санын. Жақсы. Үлкен бір мәселе бар осымен байланысты. Біз сол ұсынысты айтқанбыз, жалпы осы жүйені бүкіл Қазақстанға біріншіден тарату керек. Екіншіден бір жүйеге бәрін байланыстыру керек. Ақпараттық бірімен бірі. Әрине, жаңаға айтып кеткен үш жердегі мысалы ол жеткіліксіз. Жаңа мен айтып кеттім ғой, 30 миллион гектар бізде орман бар деп, орман қоры бар деп. Оның бір 10%-ма қамтитын осы жүйе. 10%-ын ғана. 10%-ын ғана қамтып тұр. 10%-ын ғана. Сондықтан оны бүкіл мына Қазақстан бүкіл орманға тарату керек. Сосын мына Финляндия сияқты мысалы елдердің тәжірибесін алуға болады. Қандай тәжірибелерін алуға болады? Мысалы, біріншіден бүкіл әлгі орман ішіндегі жолдарды тазарту керек, жол салу керек болмаса, кәдімгі жол желісі болу керек ормандарда. Мына осындай төтенше жағдай болған кезде әрбір нүктеге, әрбір географиялық точкаға жаңағы көлік жүріп бара алатын. Ол бірінші. Семейдегі оқиғада да, Қостанайда да онда болмай қалды. Әрине. Екіншіден мына дұрыс тұрақты байланыс болу керек. Бізде сол әлгі Семейдегі жағдай байланыс болмаған. Байланыс болмаған, иә, дұрыс айтасыз. Екінші, үшінші, әрбір үлкен мына орман массивінің жанында кәдімгі үлкен су қоры болу керек. Ол көл болсын, өзен болсын, оның түбі тазартылған, болмаса қолдан жасалған су қоймасы болу керек. Сондай төтенше жағдайда пайдаланатын. Сондай өзі мына әлемдегі бар тәжірибені пайдалануға болады. Жаңағы енді ақпараттық жағын, техникалық жағын айтпай-ақ қойын, жаңа айтылды ғой ол. Бұл тек қана осы бүкіл әлемде пайдаланатын тәсілдер. Дұрыс айтасыз, жақсы. Онда шынымен де бұл енді қазір мына жаз маусымы жақындап келе жатқаннан кейін бұл тақырып өзекті. Біз енді алдын ала осы мәселені талқылап жатырмыз, өйткені сақтықта қорлық жоқ дейді. Алдын ала осы қарапайым тұрғындарға болсын, жалпы еліміздегі барлық азаматтар жалпы осы өрт саласында қандай жұмыстар атқарып жатқандығы туралы ақпаратты білу керек. Сондықтан да енді бюджеттен қаражат бөлініп жатқаннан кейін, қомақты қаражат бөлініп жатқаннан кейін оның нәтижесі қалай болып жатыр деген мәселені білу үшін біз бүгін осы арнайы хабарымызды ұйымдастырып тұрмыз. Енді сіздер осында біздің хабарымызға қатысып, өз пікірлеріңізді білдіргендеріңіз үшін, ұсыныстарыңызды айтқандарыңыз үшін рахметімізді айтамыз. Осымен қатармен ағайын біз бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Тікелей эфирді тізгіндеген Еркін Байғабұлы, әрдайым ойымызды еркін және ашық айта білейік. Сау болыңыздар.